Бүгін жоғарғы соттың жанындағы халықаралық кеңестің 4-ші отырысы өтті. Онда үлгілік құқықты қолданудың халықаралық тәжірибесі тақырып талқыланды. Сондай-ақ тергеу судьяларының өкілеттіктерін кеңейту туралы мәселелер де айтылды. Отырыста ағылшын, саксон, роман, герман және аралас құрлықтық негізделген елдердің тәжірибесі таныстырылды. Бұдан бөлек жиын барысында ағымдағы жылдың қорытындылары шығарылып, алдағы жоспарлар баяндалды. Келесі жылдың 1-ші қаңтарынан бастап халықаралық финанс орталығы жұмыс істей бастайды. Ол финанс орталығының заңы Қазақстанның заңы емес, ағылшын жалпы жүйенің заңы, ағылшын жүйесінің заңы. Ол жерде басымдық заңда емес, басымдық үлгіде, бұрын болған істерде.